Эфирде Республикалык радиодун угай бөлүгү. Күн жакшы болсун баалуу жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз элим менен ул алтын бесик деп аталган радио берүүбүздү. Bayli yoldaşlar söyletin lanız Anwar Bekkultayev'tin Tuğan Elim degen yatlağın. Kop türlü zat Tuğan Elim bilesin. Kop kıyınlık ketti senin basından. Sen tağı da öktüm aldı yürüsün. Şayın da kuanışın senin bar. Sende turuş tögürekke kos salsam. Men əli de kabırlardı koremin. Mında yatkan kısı kim? Dep sorasam. Halk batırı dep aytadı er adem. Üsüdler sende er kün batırlar. Raketaman ayğa yoldı ıslağan. Tuadılar sende bu. Bugün yigitler, köngüllerin yıldızlarga taslaygan. Süygün elim senin tuğan er künün, yazıladı tarihimnin betinde, senin er bir kuanışın em kaygın, halklarının yüreğinin tübinde. Tuğan el, men halkım öttü köp yıllar, biri tınış, biri kıyın ediler, em ali de kaydı yollar bolsa da, em men körgen ulı toy dep bil әзір. Туған елім бек тазады намысың, керегі жоқ іздемеге артығын, нәсіплікке сеннен соқпа қалынған, қайғыларға мұнда өлік табылған. Bayli yoldaşlar, söyle tınlağınız, bizim belgili şairimiz Anwar Bekkultayev'tin kart atamının kömegi dep atalgan xabarın. Yaşauda kalayda boladı. Men kart adem dep, kart ademlerge kömek eteyek bolgan edim. Abas kaşa bolıp baslaydı. Kün sayın, üyden biz üç adem bolıp şıkıp ketemiz. Atam özünün yoluna tüsedi, anam biblioteka baradı, amen bolsam asandi men şkola ketemen. Kart atam üyde aladı. Men adetinşi, biraz erekke barıp, artımga burlıp karasam, kart atam üydün aldına şat alıp, men közden tayga şey karap tıradı. Son özünün kuluğuman kar şegi paslaydı. Bolsa da men onun ete tağanına razı tuğuman.
Түне күнде ауылдың шетіндегі үйден барып қой етті сатып әкелген. Неден керекті оға ондай ұзақ жерге жаяу жүрмеген. Оннан басқалайда қотаның төбесіндегі осал шиферлерді алып, атам 2 жылдың арғы жағында салып қойған шиферлерді ұрып шыққан. Құлықлар, құлықлар, күн сайында оға қайдан табылады құлықлар. Бір күн үйде ұлттың шайып тұрып болмайды. Әлі біздің үйдің алды асфальтте болып тоқтады. Күн сайын қарт атам талдан етілген сыпырғышпан сыпырар, тап-таза етіп сыпырады, соң су себеді. Әлі анам да күн сайын атамға айтып тұрады. Айттаға айттаған біраз саматын шайсын. Ертеңнен кешке дейін біреу қыстағандай құлық етеді. Өзім яламан, тыншайса екен, дейді ол. Бір кере үйге ұйылғанда, біз бәрімізді бір ауыздан қарт атамға көп құлық етуді қой деп айтқан едік. Ол бұлай деді, егер сіз мені яқшы кепті тұрғыспаға сүйсеңіз, құлық беріп кетіңіз. Мен бір құлық етіп болмай, қозғалмай тұрсам ауырыман, шарқым бір түрлі болады, әз ішкім келмейді. Ама не де бір зат етіп берсем, тамаққа аз игі барады. Ол бұл сөздерді айтып, үндемей тұрды, соң тағыды. Сізге қарайман да құжырым келеді, балаларым. Өзіңіз құлық етесіз, біреуіңіз оқисыз, әмен не етпе керек бенді. Ятып тұрмаға келген жоқпанта бұл дүнияға үйсенмегір. Қозғалмаға келгемен, дейді қарт атам. Мен еткен заттар құлық бола ма? Аңладыңыз ба? Біз біраз зат айтпай оны тыңлап тұрамыз. Сол күннен алып, үндемей таған болдық. Тек біз тұл, бізім үйдің янына кеткен әдемлерді қалай таза үйлерінің алды деп айтқанларын есеміз. Бізге олардың бәрісінде қарт атамыз етеді. Ол келген не тұл ма, үйдің әпқотанның халқ қалдына басқа болғаным. Оннан алдын бізім есімізге ондай заттылар еттеге кереге келмей таған еді. Әлі арада бір мен өзімде қарт атам, анауын бір десе беремен, мынауын ысла десе ыслаймын. Бір керен бір мықты қорадан түскен штакетке ұртаға деп берген едім. Ұра-ұра қолымның бір бармағында ұрып алдым. Қайтып бір ауырды, ама не зат болса да қарт атамға білдірмедім. Белкім қайсы іске үйрену де сондайдан басына болар деп ойлаймын. Адамнан күшлі болыпты, шайтамыннан азғын ел. Шайтамай еңге еңілген, адемлердің көбісі бір-бірімен қас болып, көп болыпты ересіп. Еристің арты айланған епсіз яман ерлерге, өз өспеген ет арығу, бір киеген ерлерге ой. Айуықлар келіңіз, татымлық бай ашайық, алдымызда берекет алалық бан ашайық. Алдымызда бұрыш бар, ажал етсе өлмігі, бізім қолдан келмейік о, дүнияды өлмігі ой. Дүниядың арты ұзақ, өлгілерге қысқарар, бақы болып кім қалған, яқшы ойлап сен қара. Бүгін барда таңлай ой, қара ермен тең болар, татымлық бай ашасақ о, дүния бізге кең болар ауи. Яқшы ойлаңыз юықлар, ямалық бізге келіспес, басында бар ергісі бір-бірімен ереспес. Өткірейік заманды әру яшап қошлықпан, алал болып достықпан. Рәхімлі болыңыз, разы болсын еліңіз, еріменіз яманға яқшыларды көріңіз. Ерісеңіз яманға елі ғарып үріп, нәлет үйір еліңіз бетіңізге түкіріп. Елді нәлет алмаңыз, сіз бәлеге қалмаңыз. Ясик өнін айтқанын о, бірде кері салмаңыз ауи. Бәлі үлдасылар, сөйлі тыңлаңыз Әнуарбек Култаевтың бір-екі ятлауларын. Поэттің бақтысы. Дүнияға күн сайында туамын, туаяқпан мен әлі де білемін. Әр сәтте өлмеге де боламын.
Тирлип мен кайтып тагы келермен. Эне сондай поэтлердин жашауы, өлөдү де, тирледи кайтадан, ол язлыкта кыста болуп болодум. Болган затты ол сермейди жашаудан. Поэт бирде турна болуп ушады, айланады дүйнөнүн үстүндө, бийик көктө жылдыз болуп жанады, шешекейге айланады жеринде. Дүйнөдөн ар бир поэт кетеди. Тірі болып қайтып ерге келеді, ене сондай поэтлердің бақтысы, олар өлмес, олар халықтың тынысы. Sen benim aruğum, sen benim yaşağım, sen sügünüm. Ay kara gözlerin, ah tatlı sözlerin, senin kulgunundum, men siyemem. Ay kara gözlerin, ah tatlı sözlerin, senin kulgunundu, men siyemin. Sen benim namısım, sen benim tınısım, sen benim kanatım, sen aru. Ay kara gözlerin, ah tatlı sözlerin, senin kulgunundu, men siyemin. Ay kara gözlerin, ah tatlı sözlerin, senin kulgunundu, men siyemin. Yarığım, sen benim kanatım, sen benim yıldızım, sen yıldızım. Ay kara gözlerin, ah tatlı sözlerin, senin kulgunundu, men siyemin. Ay kara gözlerin, ah tatlı sözlerin, senin kulgunundu, men siyemin. Sen benim yaslığım, sen benim yazlığım, sen benim direğim, sen aru. Ay kara gözlerin, ah tatlı sözlerin, senin kulgunundum, men siyemin. Ay kara gözlerin, ah tatlı sözlerin, senin kulgunundum, men siyemin. Жүрөгүмдүн жырларым, айтайдылар, окуймуз деп жазганыңды эстемин. Жолукканда халк айтып, окуганда бирде күлсек шек ярып, бирерде биз каламыз муңайып. Нетейим, жүрөгүмдүн жырларым өз халкымдын жашоосунан алынган күлкүлүсү халктын үйкөн тойлору, калганына ауыр шагы салынган. Бар өзүнүн жырауы. Култайларда жырау адам болмаган.
Олар бәрі мал баққанлар ер сүрген, өтпек салған бай сыйырын сауғанлар. Міне сүйтіп өмірлерін өткірген. Ятлау язу ойларына келмеген. Кең шөлікте құлық болған ятлауы, көшіп қонып, киіз яуып термеге, малға қарау күйіз болған яшауы. Халқым менім құлық етіп болады. Ем үлкісі орта кіске қосады. Кең яшауға ымтылыслы күн сайын, тұқымында бар өзінің ерауы. Сау болсынды, кімге енді айтайым, мен айтаман советлер өкметке, халқарада әдем болды ноғайым, ер язады, енді саулай мүлетке. Үсу ол кеудедің артық суы боладым. Сол вақытта әденің дені йойылған елуді толыстырмайды. Үсу ұзақ заман суыққа шыраудан боладым. Үсігін ердің терісі суыйды. Ағарған көгерген түсі болады. Сезгірлігі де йойылады. Тоңған әдем әлсізленеді, дертсіз болады. Терісі ағарады, суық болады. Тамырының соғуы сиіреклінеді. Кеудедің елулығы 36,5 градустан төменге түседі. Бірінші ярдам қайдейді ері сүгін әдемді елі ерге орнастыру. Оға ісі шай, кофе, шағыр береділер. Ағарған ерлерін таза етіп, юылған қолларман юқалайдылар. Юқалауды қарман етпеге ярамайдым. Кірлі ем өткір бұз кесеклерім үскен ердің терісін кірлемеге яраламаға боладым. Деп білдіреді Россия МЧС-нің Қарашай Шеркеш Республика бойынша управлениесінің ямағачылық пан байланыс ем пропаганда көбінің специалистлері. Бәлі юлдаслар, соныман біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.